Сәлем достар, талантты жастарды танытып, дарындыларды даралайтын жастарын бағдарламасы өзінің апталық шығарылымын бастайды. Эфир тізгінінде мен Камшат Мұхамеджан. Күле білу өмір, күлдірте білу өнер деп жатады. Осы өнерді арқалап жүрген дарынды жайдарлы жайдарманшылардың қатары күн санап көбейіп келеді. Сол тізімде университетіміздің белсенді білімгерлері де бар. Ендеше солармен сұхбатымызды студиямызда жалғастырайық. Құрметті көрермендер, бізде бүгін қонақта жас жайдарманшы жігіттер. Жақында ғана өткен факультет аралық жайдарман ойындарының жеңімпазы, чемпион жігіттер бізде қонақта. Креатив командасының капитаны Әли Құсайынов және команда мүшесі Айдар Болатбекұлы. Жігіттер, қош келдіңдер. Қош көрдік. Көңіл күйлерің қалай? Тамаша, күшті. Жайдарман жастық шақтың ойыны, сахна әдебиеті мен шеберлігі, ән мен би, сөйлеу өнері, ой шұқырлығы, мимика сияқты өнер атаулының түрлі жанрларын қамтитын әзіл қалжың, шығармашыл жастардың шеберліктерін жетілдіре түседі. Сондай жастардан құралған оқу ордамыздың креатив командасының жігіттері. Команда капитаны Құсайынов Әли 1998 жылы 7 шілдеде Алматы облысы Ескелді ауданы Қарабұлақ кентінде туған. Мектеп жасынан аудандық, облыстық, қалалық, университет көлеміндегі жайдарман ойындарында өнер көрсетіп келеді. Жас жайдарманшы, көрермен көз айымы. Бірінші курс білімгерлерінен құралған креатив командасы қазіргі таңда 5 адамнан тұрады. Команда мүшелері Көкежанов Абай, Айдар Болатбекұлы, Нұрмұхамбет Шалқар, Серік Ербол сынды жас жайдарманшылардан тұрады. Жайдарман бізге тұлға ретінде дамып, тапқырлық пен талантты ашуға ықпалы зор дейді өнерлі өрендер. Камшат Мұхамеджан арнайы жастарын бағдарламасы үшін. Жігіттер, жалпы жайдарман ойнап жүргендеріңе неше жылдың жүзі болды? Жалпы ең алғашқы қызығушылықтары неден басталды? Жайдарман ойнап жүргенде шамамен 4-5 жыл көлемі шамасында болды. Ол мектеп кезінде мен өзім жалпы мектеп кезінен бастадым. Сол 5-6 класстарда, жоғарыда 10-11 класстармен бірге қосылып, солармен бірге ойнап жүрдік мектеп лигасында. Одан кейін өзім осы ең алғашқы командам, өзім жаңадан құрған командам, мектеп кезінде жаңадан құрған командам, 12 мектеп құрамасы болды. Сонымен 2015 жылы біз ректор кубогына қатыстық. Ректор кубогында 3-ші орынға иелендік. Ректор кубогы өзіміздің ректор кубогы. Аудандық командамен. Айдар, сіз? Менің қызығушылығым жаңағы колледж оқу орнына колледжға түскен кезде басталды. Ол кезде біз 1-ші курс болып түсіп, жаңағы бізден үлкен 3-ші курс оқып жүрген жігіттер ойнап жүргеннен кейін соларға қарап, қызығып, олар бізді командаға алып, солармен ойнап бастадық. 3-4 жылдай болып қалды ойнап жүргенімізге, сахнада жүрдік, 3-4 жыл болды. Бәрекелді. Республика көлемінде өнер көрсетіп жүрген жайдарманшы жігіттер көп. Солардың ішінде кімдерді тұтасыздар? Республикалық деңгейде өзіміздің осы Алматы облысының атын қорғап жүрген, атынан шығып жүрген Шапалақ құрамасына өз басым сол командаға еліктеймін. Солардың ұйымшылдықтарына, дайындықтарына, ойындарына қарап қызығам. Сол жақта ойнаған өзіміздің достарымыз бар, Руслан, Ильяс деген. Сол бауырларыма қарап қызығам өз басым. Солар сияқты ойнасам деген алдағы өзімнің мақсатым, ойым. Және Әли, сізді сол қателеспесем Шапалақтағы Ильясқа сізді ұқсатып жатады. Көбінесе, иә? Осыған не дейсіз? Осыған мен білмеймін, ұқсатады, бірақ екеуміз білмейміз. Туыстығыңыз жоқ па? Туыстығымыз жоқ. Достық қарым-қатынастамыз екеуміз. Доспыз. Ректорға келгеннен бастап таныспыз. Сахнада әріптессіздер? Әріптеспіз. Мен де сол жаңағы Шапалақ құрамасына қарап еліктеп ойнаймын. Негізі бізде колледжға түскен кезде олар да жаңағы Шапалақ құрамасы біздің колледжде оқитын. Соларға қарап еліктегеннен кейін сол колледжға түскеннен бастап сол командаға еліктеп жүрдік. Бүгінгі таңдағы командаларының аты креатив деп аталады. Не себепті осылай атадыңыздар? Креатив деп қойған себебіміз креативті көңіл-күй деген сияқты. Креативті көңіл-күй сыйлайтын, сондай. Сол мақсатта қойдық, креатив деп. Жақсы ат, тілге де оңай айтылады, жақсы жатталады. Оңай болғандықтан креатив деп қойдық. Команда болып, команда болып бірге қойған атымыз осы креатив.
Сол атаумен аттарыңызға заттарыңыз сай болып, өнерлеріңізбен жеңіс торынан көріндіңіздер. Рахмет. Бүгінгі таңдағы командаларыңыз жалпы қалай құрылды? Бүгінгі таңда командамыз, біз жалпы айтар екенбіз, бұрыннан ойнап келатырмыз. Мектеп кезінде, біреуіміз колледж кезінде ойнап келатырмыз. Ал қалған тағы да 3 баламен, үстінде Шалқар, Абай, Ербол дейтін балалармен біз осы бірінші курстан курстас болдық. Бірінші курсқа келдік, осы журналистика мамандығына келдік. Сол кезде танысып, жалпы олардың өздерінің сөйлеген сөздеріне, жаңағы арамызда өздерінің араларында топтың арасында қалай істейді, соларға қарап командама алдым. Солай сөйтіп әңгімеміз бір жерден шықты да, сөйтіп командамыз сөйтіп құрылып кетті. Сіздердің ойында көрсетіп жүрген әзілдеріңізді кім дайындайды? Және де көрерменнің көңілінен ол барынша шығу үшін әзілдерге қандай мән бересіздер? Әзілдерді біз өзіміз жазамыз, өзіміз шығарамыз, оған және де үлкен шапалық деп айтып кеттім ғой, ең басында. Жолда Руслан мен Ильяс көмектеседі бізге көбінесе. Сол екеуі әзілдерді чос дейді, сөздің басында кода дейді. Бәрін өздері көмектеседі бізге. Бірге отырып жазамыз жаңағыдай. Шындықты әзіл ретінде халыққа жеткіземіз. Және интернетте отқан актуалды темалар дейді ғой. Сол актуалканы әзіл қылдырып өткіземіз. Вот актуалкалар қазіргі кезде жастарға көп өтеді. Жалпы сіздердің сахнадағы айтылатын әндеріңіз, бір жерге билейтіндеріңіз көрерменнің көңілінен шығып жатады. Осы туралы айтып өтсеңіздер. Қалай дайындаласыздар? Дайындықта ең басты мақсат биге көңіл бөлеміз. Әннің ырғағы мен билеу, бірдей билеу. Біреу қателесіп кетсе, командада бір бала қателесіп кетсе, қайттан басынан бастап әннің ырғағы мен дайындаймыз. Оны біздің хореограф жігітіміз, ерекше құраманың ойыншысы Марлен Несіпберген деген бауырымыз көмектеседі. Биді шығарып, музыкасын өзіміз таңдаймыз. Биді нелерін қою, қалай билейді, соны бізге идея тастайды. Жалпы айтқанда идея тастайды. Идеяны қолап, интернеттен қараймыз енді. Көбінесе шоу нелер болады, батылдар болады, содағы билерді қалап, бәрін құрастырып, жақсы бір би шығарамыз. Енді жайдарман барысында, жалпы жайдарманға дайындық барысында қандай қызықты оқиғаларды бастарыңыздан өткіздіңіздер? Айтып берсеңіздер. Дайындық барысында біз осы мешбаққа дайындалған кезде дайындалатын жер таппай, далада дайындалған кездер болды. Таңертеңнен кешке дейін далада жүрдік. Өзіміздің Дін Ахмет Қонаевтың ескерткішінің алдында дайындалдық. Түнде қараңғы кеш сағат 7-ден бастап кеш батады ғой. Светтерін дайындықта сабақта дайындалған кезіміз болды. Таңертеңнен бері кешке дейін тамақ ішпей, сол дайындықпен жүрген кездер болды. Соны енді қызық сәттердің бірі деп өзім ойлаймын. Жігіттер, енді жайдарманнан сәл ауыссақ, болашақ мамандықтарыңыз қандай? Және де болашақта сіздер қай саладан көреміз? Болашақ мамандығым журналистика, және бұйыртса журналистика саласында көруіміз әбден мүмкін. Бұйыртса әріптес боламыз, Айдарсыз? Мен өзім қаржы мамандығын бітірген. Бұйыртса сол қаржы мамандығы бойынша жұмыс жасау болашақта. Рахмет, бәрекелді. Жалпы сахнадағы Әли мен шынайы өмірдегі Әлидің айырмашылығы қандай? Жалпы сахнада солайсыздар ма, или шынайы өмірде қандайсыздар? Оның түк айырмашылығы жоқ. Сахнада қандаймыз, өмірде де сондаймыз. Ол бастысы өзіміздің ортаға байланысты, түскен ортаға байланысты. Біз өзіміз сахнада сол балалармен жүреміз, өмірде де сол балалармен жүреміз. Сол қалыппыз ғой, сахнада да, өмірде де. Айдарсыз? Мен де сондаймын, сахнада қандай, өмірде достарым арасында сондаймын. Бірақ енді басқа адамдармен араласып жатсақ, үндемей қалатын әдетім бар. Сөйлеймін. Жалпы ер азамат ретінде сіздердің пікірлеріңіз, қазақ қыздар қандай болу керек? Қазақ қыздың бойында қандай қасиеттерді бағалайсыздар? Жалпы қазіргі кезде қыздардың ең бастысы қарапайымдылығы болса, қарапайымдылығы, сыйласымдылығы, бірге сөйлеген кезде сыйласымдылығы, өзінің ортада қалай ұстайтыны, тәртібі, ең алдымен тәртібі, ата-анасының берген тәртібін дұрыстап қолданса. Жарайды. Негізі Али досыма қосам, тағы бір қосып кететін ең басты ата-анасын сыйласа, қасындағы араласып жүрген достарын, құрбы-құрдастарын сыйлап, сосын ішкі жан дүниесі жақсы болса.
Енді өздеріңіз айтып отырғандай, ойларыңыздағы аруды жолықтырдыңыздар ма? Мен өз басым ойымдағы ауруды әлі кездестірмедім, және де іздеу үстіндемін. Қыздардың құлақтарына алтын сырға. Жігіттер уақыттарыңды бөліп, әдемі әзілдеріңмен, әдемі әңгімелеріңмен келіп сұхбат бергендеріне көп рахмет. Және де шығармашылықтарына табыс тілейміз. Осылай көрерменнің көзайымына айналып, өнерлеріңмен қуандырып жүре беріңдер. Рахмет, сізге де рахмет. Ардақты ағайын, біз бүгінге тамамдаймыз. Жастардың бағдарламасы өзінің кезекті шығарылымын аяқтайды. Эфирде келесі кездескенше аман сау болыңыздар.